2 сағатта ашылған қылмыс шахарымызда аулаға орнатылған бейне камералар өз нәтижесін беріп отыр. Бас прокуратура полицейлердің көмекшісіне айналған бұл құрылғыны енді құрылыс нысандарын салу жүйесіне енгізуді ұсынып отыр. Бұл халықтың қауіпсіздігін және қылмыстың азаюына сеп болмақ. Қаламызда сәуір айынан бастап қолға алынған қауіпсіз аула бағдарламасы өз нәтижесін беруде. Тұрғындар қауіпсіздік үшін бас қатырмайтын болса, тәртіп сақшылары қылмыстың бетін ізін суытпай ашуда. Сондай оқиғаның бірі Алмалы ауданында тіркелген. Осыдан бір апта бұрын дәл осы жерде ауыр қылмыстық оқиға тіркелген. Аулада орнатылған бейне камералардың арқасында тәртіп сақшылары 2 сағаттың ішінде қылмыскерді тауыпты. Тергеушілер бейнетаспа арқылы күдіктілердің жақын орналасқан үйге кіргенін анықтап, жас жігіттің өліміне кінәлі 2 азаматты жалға алған пәтерде тығылып жатқан жерінен тауыпты. Алмалы ауданында 135 аулада 1250 бейне камерасы орналасқан. Себебі Алмалы ауданы Алматы қаласының орталығы болғаны қылмыс іс-әрекеттер көп болады. Сондықтан осындай аулаларда біз камераны орналастырдық. Сол себептен қылмыстық іс-әрекеттер азайып жатыр. Ал мына көп қабатты үйде кіреберіс есіктен 4-ші қабатқа дейін бейнекамера орнатылған. Тұрғындар үйде отырып, подъезге кімнің келіп кетіп жатқандығын бақылап отырады. Араларынан күдіктілерін байқаса, суретін қабырғаға іліп қояды. Начали заходить непонятные люди. Үйде кімнің бар екенін білу үшін дәрігеріміз, пошташымыз деп келетіндер көбейіп кетті. Осыдан жарты жыл бұрын бейнекамераны орнатқалы бері ондайлардың қарасы азайып қалды. Қауіпсіз аула бағдарламасын жүзеге асыруға аудандық әкімдіктер, күзет құрылымдары, пәтер иелері кооперативі және тұрғындар атсалысуда. Бағдарлама жүзеге асқалы қаламызда 5834 бейне бақылау қондырғысы орнатылған. Ең көбісі Әуезов ауданында, одан кейін Бостандық, Алмалы, Жетісу, Түрксіб және Алатау ауданы. Тәртіп сақшылары қаламыз толығымен бейне бақылау қондырғыларымен жабдықталса, қылмыстық оқиға тағы 20-25% төмендейтініне сенімді. Елдос Өмірзақұлы, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.